Хабарым жалғастырайық. Бала сатып баюды ойлаған атыраулық перзентхана қызметкеріне сот үкімі шықты. 41 жастағы келіншек енді 5 жыл өмірін абақтыда өткізетін болды. Атырау облыстық перзентханасында 5 жылдан бері қызмет атқарғатын Назгүл Хамзина 20 маусым күн ұсталған болатын. Ол сәбилі болуды армандаған жақын танысына 5000 ақш долларына нәресте тауып беруге уәде етіп, одан ақшаның жартысын алдын ала алған. Сөйтіп перзентханада босанған 18 жастағы өзбек келіншегін баласын сатуға көндіріп, өз ісін жүзеге асырады. Бала сатушы келіншек танысынан 2500 ақш долларын алып жатқан сәтте ұсталған. Назначить наказание в виде лишения свободы. Сансыз жолмен табылған дүние мүлкі түгел тәркеленіп, 5 жылға бас бостандығынан айырылсын. Және ол жазасын жалпы тәртіптегі түзету мекемесінде өтесін.